Мен енді аяттың жалғасын айтайын. Ва ма адрака ма лайлатул қадр. Лайлатул қадрдың не екенін саған не білдірді дейді. Пайғамбарға айтып отыр Алла. Лайлатул қадрдың не екенін не білдірді деп Алла Тағала бұл қадірлі де қасиетті түннің хикметін өзі білдіргенін біздерге. Оны Алла білдірмесе, оны ешкім таба алмайтынын Алла Тағала айтып отыр. Сосын Алла бұл түннің арғарай болатын фазилеттарын біздерге түсіндіріп кетіп отыр. Лайлатул қадри хайрум мин алф шахр. Лайлатул қадр түні 1000 айдан абзал дейді құрметті айналар. 1000 ай құлшылық қылғаннан абзал болған соны біздер өзімізге игеріп алу үшін келіп тұрық қазір. Алладан соны сұрап алу үшін 1000 айлық сауапты өзіміздің амал дәптерімізге түсіру үшін әрекеттеміз қазір біз. Соған ықыласты болу керек. Алла Тағала ол уәде берсе, ол уәдесінде тұрады. Біз соған лайықты әрекет қылуымыз керек. 1000 айдан артық сауап амал дәптерімізге түсейін деп тұр. Адам баласының өмірінде жолықтыратын ең бақытты уақытлары осы Лайлатул Қадр түні. Ол түн хикметке тола, құрметті айналар. Біздің көре алмайтын жағымыздан Алла вахимен бізге хабар береді. Таназзалул малаикату ва руху фиха би изни раббихи мин кулли амр. Бұл түнде Рабларына бойсынған кезде періштелер түседі. Онымен бірге рух түседі дейді. Қараңыздар құрметті айналар. Періштелермен бірге рух деген ол Жабраил алейхиссаламға пайдаланған термин ол. Жабраил алейхиссаламды рух деген. Жабраил алейхиссалам түседі бүгін. Біздің арамызда болады. Олардың не үшін түсіп атыр олар? Не үшін түсіп атыр? Сіздер мен біздерге дұғада жәрдем беру үшін, бізге тілектес болу үшін біздердің дұғамызға, «Я Рабым, бұларды кешір, бұлардың сұрағанын бер» деп біздердің дұғаларымызға тілектес болу үшін келеді олар. Куә болу үшін. Түскен замат біреуі сәждеге, біреуі рукуға, біреуі қиямға тұра салып, азанға дейін сіздер мен біздерге дұға қылады, құрметті ағайындар. Алланың кеңшілігі бұл. Жабраил алейхиссаламда бізбен бірге. Бірақ біздер көре алмаймыз ол нәрсені. Оны біздерге нақты Алла Тағала уахимен біздерге хабарын беріп тұр. Тіпті ғұламаларымыз айтады, жерге шаншитын, жердегі майда тастан да көп болып кетеді. Жерге ине шаншыр жер қалмайды, періштелер болмайды. Тек қана кірмейтін жерлері болады ол. Жаңағындай құмарханалар, зинаханалар, араққаналар ондай жерлерге кірмейді. Қалған жердің бәрінде әсіресе мешіттерде тола, лық тола. Біз қазір мен отырмыз ғой, қанша адам, қанша жүздеген адам отырмыз, біздермен бірге періштелер де тұр. Осы нәрсені сезіну керек адам. Оны мен өзімнің ақылымнан сөйлеп атқан жоқпын. Бұны Құранның аяты біздерге түсіндіріп отыр. Сәләмін хия хатта матлайл фаджр. Бұл түн амандық түні, бұл түн тыныштық түні. Бұл таңғы рауанға дейін жалғасады дейді, құрметті ағайындар. Таңғы рауанға дейін жалғасады. Таңғы рауанға дейін біздің дұға тілектеріміз иншалла 1000 айлық сауапты иеленуге себепкер болады.